сәлеметсіздер мен құрметті студенттер, сіздермен бірге Жаһанша Досмұхамбетов атындағы жоғары педагогикалық колледждің оқытушысы Ізімова Сағира Кенжебекқызы. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы Мағжан Жұмабаевтың балалар әдебиетіне қосқан үлесі. Сабақтың мақсаты Мағжан Жұмабаевтың өмірі мен шығармашылығы туралы ақпарат алу, ақынның балалар әдебиетіне енген өлеңдерін талдау, Мағжан Жұмабаевтың балаларға арнаған өлеңдерінің тәрбиелік білімділік маңызын, эстетикалық құндылығын талдай отырып, талдау жасау. Балаларға арналған шығармалардың оқу интонациясын ажырата білу. Не көрсем де алаш үшін көргенмін, маған атақ ұлтым үшін өлгенім. Мен өлсем де алаш өлмес, көркейер, істей берсін қолдарынан келгенін. Деп жырлаған Мағжан Жұмабаев алаш қозғалысының қайраткері, ақын, қазақ әдебиетінің жарық жұлдыздарының бірі. Мағжан Жұмабаев туралы шағын бейнеролікке назар аударсақ. Мағжан Жұмабаевты жұрт Құдай әу басты ақын етіп жаратқан жан деп атайды. Содан да талантына табынушылар оны Пушкин мен Лермонтовпен бір қатарға қояды. Ол өткен ғасырдың дүрбелеңге толы бас кезінде өмір сүріп, шығармашылықпен айналысқан. Бірақ күні бүгінге дейін қазіргі қазақ поэзиясында онымен шендесе алар ешкім жоқ десе болады. Ол озық ойлы, дәулетті отбасынан шыққан. Абай мен Махамбет поэзиясынан сусындап өскен. Бала кезінен бірнеше шығыс тілдері араб, түрік, парсы тілдерін меңгерген. Уфада, Омбыда, Мәскеуде оқыған. Ақындық мектептерін қиналмай тәмамдаған. 19 жасында Қазан қаласында Шолпан атты тұңғыш өлеңдер жинағын жариялаған. Бұл 1912 жылы болған еді. Содан бастап Жұмабаевтың есімі Омбы, Петропавловск, Семей қалаларындағы әдеби қауымға мәшһүр болады. Жазғандары жұрт аузына ілігіп, жастардың біріне айналады. Ол өз өлеңдерінде азаттықты жырлаған еді. Сорлы қазақ жан алқымға тығылып, қара күн кеп тіккен туы жығылып, алға баспай, барлық ісі кер кетіп, нәр тата алмай, күшсіз әлсіз бүгіліп, қозғал қазақ, біліміздер кез келді. Қылыш алып, надандық саған кезенді, шетке лақтыр тымақтай алып елден қу, ертелі кеш басыңа мініп езгенді. Қасіреттен көз ашпаған қазақ даласына ақпан төңкерісі әкелген өзгерістер лебі ақынды да шарпыды. Ол тұңғыш Қазақ кеңес газетінің редакторы болды, алаш партиясының қатарына енді, дәріс оқыды, тәржімамен айналысты, Сана және Шолпан журналдарымен қызу қатынасып тұрды. ...1923 жылы оқу ағарту бойынша халық комитетінің төрағасы Луначарскийдің шақыртуымен Шығыс еңбекшілері коммунистік университетінде шығыс тілдерін оқыту үшін Мәскеуге аттанды. Сонымен қатар жоғары әдеби көркем институтында оқыды. Сол оқу орнына басшылық еткен Валерий Брюсов қазақстандық студенттің ақындық дарына лайықты баға берген еді. Алайда сол кездегі көптеген зиялы қауым көшбасшылары сияқты Мағжан Жұмабаев пантюркистік көзқарасты жақтайтын. Кеңес одағы онысын кешіре қоймады. Еркіндік сүйгіш ақын тар өрісті соцреализм өлшеміне сай келмеген еді. Өкінішке орай 1929 жылы Мағжан Жұмабайұлына жалған жала жабылып, Мәскеудегі Бутырка түрмесіне қамалып, 10 жыл айдауға кесіледі. 1936 жылы Максим Горький мен Екатерина Пешкованың араласуымен бостандық алып, Қазақстанға оралады. 1938 жылы қайтадан қамауға алынып, 11 ақпан күні 19 наурызда ату жазасына кесілетіндігі жөнінде шешім шығарылады. Мағжан Жұмабаев жөнінде қазаққа белгілі ақын жазушы Жүсіпбек Аймауытов былай деп пікір қалдырған екен. Мағжан қазақ өлеңі өлшемдеріне жаңалық енгізді, өлең техникасын жетілдірді, жаңа өлшеулер шығарды, тілді ұзартты. Мағжан Жұмабаевтың шығармашылығына тоқталсақ. Өлеңдері: Көкшетау, Мен кім, Мен жастарға сенемін, Түркістан, Көктемде. Поэмалары: Жүсіп хан, Батыр баян, 90-ның тобы, Қорқыт. Аудармалары: Күннің батуы, Тұтқын, Сұңқар жыры, Күн шығады да батады. Мақаласы: Бала тәрбиелеу жолдары. Әңгімесі: Шолпанның күнәсі. Еңбегі: Педагогика кітабы. Мағжан Жұмабаевтың мектеп бағдарламасына енген шығармалары: 2-ші сыныптың қазақ тілі кітабына Қарағым өлеңінің 4 жолы енгізілген. 2-ші сыныптың әдебиеттік оқу кітабында Бесік жыры өлеңі бар. 4-ші сыныптың әдебиеттік оқу кітабында Қарағым өлеңі толықтай жазылған, ақынның өмірі мен шығармашылығы туралы мәлімет берілген. 7-ші сыныптың қазақ әдебиеті кітабына Батыр поэмасы енгізілген.
Мағжан Жұмабаевтың балаларға арналған өлеңдеріне тоқталсақ. Жалпы ақынның балаларға арналған өлеңдерін төрт тақырыпқа бөліп қарастыруға болады. Біріншісі – еңбек тақырыбына байланысты өлеңдер. Екіншісі – оқуға, өнер білімге шақырған өлеңдері. Үшіншісі – ана мен бала арасындағы сүйіспеншілік сезім, жұбату өлеңдері. Төртіншісі – жыл мезгілдері, табиғаттың құпия сырларына байланысты өлеңдері. Оқуға, өнер білімге шақырған өлеңдеріне тоқталсақ. Қарағым, өнер білім қайтсе табылар, жердің жұмырлығы, немере мен әжесі, тағы да басқа. Қарағым өлеңінен үзінді оқысақ. Үзінді оқымастан бұрын жалпы балаларға арналған шығармаларды оқығанда дауыс ырғағы біркелкі, жайдары да жұмсақ шығуы тиіс екендігін естеріңізге саламын. Қарағым, оқы-оқы, босқа жүрме, ойынға құр қаларсың, көңіл бөлме, оқымай ойын қуған балаларға жолама, шақырса да қасын ерме. Жалпы балаларға арналған шығармалар оқуға, түсінуге, есте сақтауға жеңіл жазылады. Айтылатын ой тура мағынадағы сөздер арқылы жеткізіледі. Мағжан Жұмабаевтың қарағым өлеңінен үзіндісінен байқап отырғанымыз, ақын баланы қарағым деп еркелете отырып, оны оқуға, өнер білімге шақырады. Сал білек өлеңіне тоқталсақ. Сал сал білек, сал білек, балдай тәтті бал білек. Мектепке бар бір мезгіл, әжемнің тілін ал білек. Баланы білек деп, оны көмекші ретінде көріп, оның тәттілігін балға теңеген. Оны да мектепке тәртіпке шақырып, әжесінің тілін алуға баулыйды. Ата бата өлеңі. Мектептен қайтты Мәрияш, әліппесі қолында. Шақырады оны атасы, кел құлыным, кел мында. Мәрияш, ата бата дегенде атасы. Бата десең қарт атаң, айналсын сендей ботасын. Оқы құлыным, әлім бол, атаң берді батасын. Өздеріңіз көріп отырғандай, бұл өлеңде де ата мен немере арасындағы сүйіспеншілік қарым-қатынас арқылы баланы оқу білімге, өнерге талпындырады. Еңбек тақырыбына байланысты өлеңдері. Ақ қала, жазғы тұрым, бөбектің тілегі, тағы да басқа. Бөбектің тілегі өлеңінен үзінді оқысақ. Тоқты шағым 9 тап, саулық қойым 8 тап, 8-ін де 8 тап. Құла бием құлын тап, құлын тапта құнан тап, құнан тапсаң 8 тап. Өздеріңізге белгілі қазақ халқы ежелден төрт түлік малмен тығыз байланыста болып, күнделікті қамын соған арнаған. Бұл өлеңде де ақын баланы жануарларды сүюге, құрметтеуге, оны бағып қағуға үйреткен. Ана мен бала арасындағы сүйіспеншілік сезім жұбату өлеңдері. Ана, бесік жыры, әже, жұбату, сылдырмақ, тағы да басқа. Жұбату өлеңіне тоқталсақ. Күні тайым қайды екен, сая тайым сайды екен, асқар асқар тауды екен, тауда неғып жүр екен, алма теріп жүр екен, алмасынан қанекей жаңа теріп жүр екен. Бұл өлеңде анасы баласын еркелету сөздер арқылы жұбатып, оны мақтап, мадақтап, жаңа белестерге талпындыратын көреміз. Жыл мезгілдері, табиғаттың құпия сырларына байланысты өлеңдері. Күзді күні жаз келеді. Жазды күні қалада, сен, жаз, қыз, тағы да басқа. Жаз келеді өлеңі. Әне ерке жаз келеді, ал балалар қараңдар, ойна балтын шам береді, ал балалар тараңдар. Сұлу жаздың лебізі, қартүгілімізді балқытар, көл өзенін теңізін ойнатар, бәрін шалқытар. Өздеріңіз байқап отырғандай, бұл өлеңде жаз мезгілінің жайдарлығы, кеңдігі, оның әсемдігі өте жеңілде түсінікті жеткізілген. Сұр құлын өлеңі. Жазды күні сұр құлын, сұлу еді сүліктей, құрық көрсе құлдырап, зытушы еді еліктей. Құс түсті аяз үскірік, көк мұздай бұлтсыз аспаны. Отарда жатқан жылқыдан арықта келе бастады. Топырлаған арықпен сұрда келді тыртиып. Құлын шағын көргелі, шыға келді әлжен, құнтиіп. Сұр құлын жоқ алдымда,
жалбыраған жабағы, томпида ауза әлжәннің салбырады қабағы. Әлжән деген кішкентай бала мен оның құлының арасындағы сүйкімді қарым-қатынасты бейнелеу арқылы жаздың жайдарлығы, қыстың қытымырлығы өте әдемі жеткізілген. Енді тапсырмаларға тоқталсақ. Бірінші тапсырма. Мағжан Жұмабаевтың төмендегі өлең жолдарының кімге арналғанын табыңыз. Өлең жолдарынан үсінді. Шын хәкім, сөзің асыл, баға жетпес, бір сөзің мың жыл жүрсе, дәмі кетпес. Қарадан хәкім болған сендей жанды, дүние қолын жайып, енді күтпес. Әрине, бұл өлең жолдары қазақтың бас ақыны Абай Құнанбайұлына арналған. Екінші тапсырма. Үзінділерді көркемдеуіш тәсілдермен сәйкестендіріңіз. Өздеріңізге белгілі, көркемдеуіш тәсіл кез келген шығарманың мәнері мен айқышын келтіре түседі. Тапсырмаға тоқталайық. Бірінші үзінді. Сенсің досым, жібек мінез жібегім, сені ғана сүйем, куә жүрегім, суық жолдан сақтайтын сен, періштем, сен болмасаң, азып тозып өлемін. Екінші үзінді. Қарындасым, салмақтым, қорғасын құйған асықтай, бұлқ сылқ етіп басқаны, молдалар жазғаны машықтай. Үшінші үзінді. Ақын жел, есер, гулер, жүйрік желдей, ақын от, лаулап жанар, аспан көрлей, қиялы, жан жүрегі ойнаған от, ақынды аласұртар, тыныштық бермей. Өлең үзінділеріне сәйкес көркемдеуіш тәсілдер, метафора, аллитерация, теңеу. Дұрыс жауапқа тоқталсақ, бірінші үзіндінің тармақтары барлығы бірдей с дауыссыз дыбысынан басталғандықтан бұл көркемдегіш тәсіл аллитерация деп аталады. Екінші үзіндіде асықтай, машықтай сөздері теңеу. Үшінші үзіндіде ақын жел, ақын от, жүрегі ойнаған от деген сөздер метафора, көркемдегіш тәсілі. Үшінші тапсырма. Берілген өлең үзінділерінің ұйқас түрін анықтаңыз. Бірінші үзінді. Қарағым, оқы-оқы, босқа жүрме, ойынға құр қаларсың, көңіл берме. Оқымай, ойын қоған балаларға, жолама, шақырса да, қасын ерме. А-а, Б-а. Тұранның теңіздерлік көлдері бар, шалқыған егі шетсіз, теңіз арал, бір шетте қасиетті ыстық көлдің, бауырында дүние көрген түрік көкжал. А, Б, В, Б. Үшінші үзінді. Түн түнерді, ұйықтада ол, сорлы бейбақ атанғайда, боран мынау, тудыда ол, апатайым, атанғайда. А, Б, А, Б. Дұрыс жауапқа тоқталсақ. Бірінші үзінді қараөлең ұйқасында жазылған. Екінші үзінді кезекті ұйқаспен жазылған. Үшінші үзінді де шалыс ұйқас. Бүгінгі сабағымызды қорытындыласақ, өздеріңіз көріп отырғандай, Мағжан Жұмабаевтың шығармашылығында балаларға арналған өлеңдері молынан кездеседі. Ақын әрбір өлеңінде балаларды ізеттілікке, мейірімділікке, сыйластыққа, қоршаған ортаны аялауға, ең бастысы оқуға, талпынуға, өнер үйренуге шақырады. Мағжан Жұмабаевтың шығармашылығы қай кезеңде де өзінің маңызын жоғалтпақ емес. Алдағы уақытта да бала тәрбиесіне қосар үлесі зор. Сабақ соңында үй тапсырмасын бекітсек. Бірінші тапсырма. Бесік жыры өлеңін оқып, кестені толтырыңыз. Екінші тапсырма. Мен жастарға сенемін тақырыбына ой толғау жазу. Назарларыңызға рахмет. Қош, сау болыңыздар.